Hello, dear students. Welcome to our English class. How are you doing today? I hope you are doing pretty well. Let's start our lesson. Dear students, today we are going to start a new module. Module number 3. The theme of our lesson is holidays and travel. Let's continue. Look at today's plan. Today, we are going to read and listen for specific information and main ideas. We are going to describe experiences and review vocabulary. Dear students, look at this list of sports. List the sports under the headings water, land, and air. Can you do it yourself? I hope you can. Let's check your answers together. Water. Whitewater rafting, snorkeling, canoeing, whitewater kayaking. The second, land. Snowboarding, skateboarding, motocross, rock climbing, sandboarding, ice climbing, mountain biking. The third, air. Skydiving, bungee jumping, hang gliding, base jumping. Perfect. Let's continue. Dear students, look at these adjectives. Try to describe one type of sport from the previous slide. Let's read these adjectives together. Thrilling, dangerous, exciting, tiring, expensive, challenging. Let's look at possible answers. A. I like snowboarding. B. So do I. It's thrilling. Or, I don't. It's dangerous. The next possible answer. A. I don't like hang gliding. B. Neither do I. It's very dangerous. Or, I do. It's exciting. Let's continue. Dear students, read through to find out. Why do people call Nur-Sultan the city of the future? Hi guys, I arrived in Kazakhstan a few weeks ago and I'm having a fantastic time. This country has got everything. Nur-Sultan, my first stop, is a brand new city with shopping centers, wide roads and stunning buildings of all shapes and sizes. No wonder people call it the city of the future. But a week of city life was enough for me, and then it was time to get back in touch with nature. And let me tell you, there is plenty of that here. Kazakhstan has got some of the most impressive scenery you can find. After a series of long bus rides across the steppe, including spending a few nights with a host family in a yurt, I am finally in the Tian Shan Mountains. Right now, I'm taking a break and just sitting in the spring sunshine, enjoying the view. Tomorrow, I'm hiring a guide and we are climbing Gora Alagurdu. It's 4,622 meters above sea level, and you can see China from the top. I can't wait. It's going to be a great adventure. Ben. Now, dear students, read Ben's blog post and complete the sentences. Ben is in. He arrived there. In Nur-Sultan there are. Ben stayed in Nur-Sultan for. Ben traveled across the steppe by. He spent some nights in. Right now Ben is in the. Tomorrow Ben and a guide. Can you do it yourself? I hope you can.
Dear students, let's check the answers. Number 1. Ben is in Kazakhstan. Number 2. He arrived there a few weeks ago. Number 3. In Nur-Sultan, there are shopping centers, wide roads, and stunning buildings. Number 4. Ben stayed in Nur-Sultan for a week. Number 5. Ben traveled across the steppe by bus. Number 6. He spent some nights in a yurt. Number 7. Right now, Ben is in the Tian Shan Mountains. And last one. Tomorrow, Ben and the guide are climbing Gora Alagorda. Perfect. Well done. Dear students, look at this task. Match the columns to form phrases. The first, brand, shopping, white, host, take, see. The second column, centers, level, a break, new city, roads, family. Dear friends, are you ready? Let's check. Number 1. Brand, new city. Number 2. Shopping, centers. Number 3. Wide roads. Number 4. Host, family. Number 5. Take a break. And last one. See level. Very good. Well done. Let's continue. Now, dear students, it's time to improve listening skills. Listen to the recording attentively and be ready to complete the tasks. Travel. Traveling gives you many wonderful experiences you cannot find in your own country. You meet local people and get to understand different cultures. It's so exciting. I love planning trips and doing some research on the country or countries I want to visit. Sometimes I like to plan everything in advance, my flights, hotels and tours, etc. For me, the most exciting thing is arriving in a country with no hotel reservation and no fixed plans. I prefer staying in hostels and guest houses. You get to meet and talk to different and interesting people and share information. I also like to visit places that are off the beaten track. Being somewhere with thousands of other tourists is not my cup of tea. Dear students, let's check the answers together. Traveling gives you many wonderful experiences you cannot find in your own country. You meet local people and get to understand different cultures. It's so exciting. I love planning trips and doing some research on the country or countries I want to visit. Sometimes I like to plan everything in advance, my flights, hotels, and tours. For me, the most exciting thing is arriving in a country with no hotel reservation and no fixed plans. I prefer staying in hostels and guest houses. You get to meet and talk to different and interesting people and share information. I also like to visit places that are off the beaten track. Being somewhere with thousands of other tourists, it's not my cup of tea. Dear friends, look at this task. It is a listening task again. Listen to the recording once more and mark sentences true or false. Travel. Traveling gives you many wonderful experiences you cannot find in your own country. You meet local people and get to understand different cultures. It's so exciting. I love planning trips and doing some research on the country or countries I want to visit. Sometimes I like to plan everything in advance, my flights, hotels, and tours, etc. For me,
the most exciting thing is arriving in a country with no hotel reservation and no fixed plans. I prefer staying in hostels and guest houses. You get to meet and talk to different and interesting people and share information. I also like to visit places that are off the beaten track. Being somewhere with thousands of other tourists is not my cup of tea. Are you ready? Let's see the correct answers. A. Traveling is very important for a person because of new ideas. It's true. B. Speaker doesn't love planning trips. It's false. C. Speaker likes to visit famous places. It's false. Well done. Great job. Let's continue. Now it's speaking activity. Look at these words and try to speak about your last journey. Look at possible answers. The first question. When was your last journey? My last journey was in summer 2019. The second. Where was it? My last journey was in Egypt. The third question. Did you have any problems? Yes, we had weather problems. The next question. Did you have a good time? Yes, we had a good time. The next question. What was the weather like? It was stuffy. What did you do in the mornings, in the afternoons, and in the evenings? We relaxed, we enjoyed, and we swam. The next. How was the place look like? It was fantastic. How long did you stay? We stayed 10 days. Where did you stay? We stayed at the hotel. How did you get there? We traveled by plane. Who did you travel with? I traveled with my family. Dear students, now it's your turn. At home, write your own sentences. Now it's time to finish our lesson. Today, we've read and listened for specific information and main ideas. We've described experiences and we've reviewed vocabulary too. Have a nice day. Thank you. Goodbye. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы үшбұрыштар теңдігінің белгілері. Бүгінгі сабақта үшбұрыштар теңдігінің белгілерін үйренесіз. Балалар, алдымен бүгінгі сабағымызға қажетті тең үшбұрыштардың анықтамасы мен және осы тең үшбұрыштарға байланысты 8-ші аксиоманы есімізге түсірейік. Егер екі үшбұрыштың сәйкес қабырғалары мен сәйкес бұрыштары өзара тең болса, онда мұндай үшбұрыштар тең үшбұрыштар деп аталады. 8-ші аксиома – берілген сәулеге қатысты көрсетілген тәртіпте орналасатын және кез келген берілген үшбұрышқа тең үшбұрыш табылады. Балалар, үшбұрыштар теңдігінің үш белгісі бар. Біз соның бүгін екеуін өтеміз. Үшбұрыштар теңдігінің бірінші белгісі.
Егер бір үшбұрыштың екі қабырғасы мен олардың арасындағы бұрышы, екінші үшбұрыштың сәйкес екі қабырғасы мен олардың арасындағы бұрышына тең болса, онда бұл үшбұрыштар тең болады. Мінекей балалар, мынау бірінші үшбұрыштағы А, Б, С үшбұрышында екі қабырға мен олардың арасындағы бұрышы мен, мынау екінші үшбұрыштағы, яғни А1, Б1, С1 үшбұрышындағы екі қабырға мен олардың арасындағы бұрышқа тең болса, онда бұл екі үшбұрыш өзара тең болады. Екі үшбұрыш тең болады деген сөз, екі үшбұрыштың үш бұрышы да, үш қабырғасы да тең болады. Ендеше балалар, бұл бізде теорема, ендеше теореманы дәлелдейміз. Теореманың шартында бізде берілген А, Б, С және А1, Б1, С1 үшбұрышы берілген. Және АБ, А1, Б1-ге тең, АС, А1, С1-ге тең, және А бұрышы мен А1 бұрышы тең. Бұл теореманың шарты бойынша, солай ғой. Енді бізге осы екі үшбұрыштың тең екенін дәлелдеу керек. Мінекей суретке мұқият қараймыз. Дәлелдеуі бізде мінекей екі бұрышпен және осы бұрыштың қабырғалары болатын кесінділердің тең екені берілген. Олай болса, мынау бұрыш бұрыштың қабырғасы болатын А1, Б1 мен мынау АБ екеуі беттеседі. Себебі ол қабырғалар тең. Ал және осы А бұрышына біз АБ кесіндісіне А бұрышын салатын болсақ, онда А бұрышы мен А1 бұрышы екеуі тең болғандықтан, мынау С мен С1 нүктелерде беттеседі. Олай болса, АБС үшбұрышы мен А1, Б1, С1 үшбұрышының мынау С төбесі мен С1 төбесі, Б төбесі мен Б1 төбесі, яғни үш төбесі де өзара беттескендіктен біздің екі үшбұрышымыз толық беттеседі. Егер екі үшбұрыш толық беттесе, ол біздің екі үшбұрышымыз АБС үшбұрышы мен А1, Б1, С1 үшбұрышы өзара тең үшбұрыш болады. Келесі екінші белгісі, яғни үшбұрыштар теңдігінің екінші белгісі, егер бір үшбұрыштың бір қабырғасы мен оған іргелес екі бұрышы, екінші үшбұрыштың сәйкес қабырғасы мен оған іргелес екі бұрышына тең болса, онда бұл үшбұрыштар тең болады. Мінекей екінші белгісінде бір қабырға, осы бір қабырғаға екі іргелес бұрыш, сәйкесінше екінші үшбұрыштың бір қабырғасы мен оған іргелес екі бұрышына тең болса, онда бұл екі үшбұрыш өзара тең болады. Енді балалар, біз осы теореманы, яғни екінші белгісін дәлелдейік. Мінекей суретке мұқият қараймыз. Мынау берілгені біздің теореманың шартында берілгені, иә? А, Б, С, А1, Б1, С1 үшбұрыштары берілген, және бір қабырғасы тең, және осы қабырғаның ұштарында жататын бұрыштар тең. Дәлелдеу керек бізде осы екі үшбұрыштың тең болатындығын. Дәлелдеуі, балалар, мінекей, бізде А, Б, мынау бірінші үшбұрыштың АБ қабырғасы мен екінші үшбұрыштың А1, Б1 қабырғасы тең болғандықтан, А мен А1, Б мен Б1 нүктелері беттеседі. Солай ғой, яғни бұл кесінділер тең және кесіндінің ұштары беттеседі. Ал енді осы ұштарында жатқан бұрыштар, яғни мынау А және Б нүктелерінен өтетін түзудің бір жақ жарты жазықтығында жатса, онда бұл бұрыштар және тең болса, мынау С төбесі мен С1 төбесі де беттеседі. Олай болса, тағы да біз айтқандай, осы үшбұрыштың үш төбесі беттесетін болса, онда екі үшбұрыш толық беттеседі. Демек, бұл А, Б, С және А1, Б1, С1 үшбұрыштары өзара тең үшбұрыштар болып табылады. Балалар, бірінші тапсырма, А, Б және С д кесінділері әр қайсының ортасы болатын О нүктесінде қиылысады. Бірінші, А, О, С және Б, О, Д үшбұрыштарының теңдігін дәлелдеңіз. Ал екінші, егер Д бұрышы 47 градус, Б бұрышы 42 градус болса, онда А және С бұрыштарын табыңыз. Суретке балалар, мұқият қараймыз. Мінекей, А, Б және С, Д кесінділері ортасы болатын О нүктесінде қиылысады.
Олай болса, ортасы болатын болса, бізде АО мен ОБ тем болады, дәл солай СО мен ОД тем болады. Солай ғой. Ал, енді бізге осы 2-3 бұрыштың, яғни АОЦ 3 бұрышы мен БОД 3 бұрышының тең екенін дәлелдеу керек. Енді суретке сіздер мұқият қараған болсаңыздар, бізде АОЦ және БОД бұрыштары өзара тең. Неге? Себебі олар вертикаль бұрыштар. Ал вертикаль бұрыштардың қасиеті олар өзара тең болады. Солай ғой. Мінекей, ендеше осы 2-3 бұрышта 2 қабырға олардың арасындағы бұрыш, екінші 3 бұрыштың сәйкес 2 қабырғасымен олардың арасындағы бұрышына тең болса, онда бұл 3 бұрыштар 3 бұрыштар теңдігінің бірінші белгісі бойынша өзара тең 3 бұрыш болады. Яғни АОЦ 3 бұрышы мен БОД 3 бұрышы тең. Ал енді мына суретке тағы да мұқият назарымызды аударайық. Егер 2-3 бұрыш тең болса, онда олардың 3 бұрышы мен 3 қабырғасы тең болады. Солай ғой. Мінекей, яғни А бұрышына Б бұрышы тең, яғни біз оны қалай анықтаймыз? Яғни ОЦ-ға, ОЦ қабырғасына қарама-қарсы бұрыш пен дәл осы ОЦ қабырғасына тең болатын ОД қабырғасына қарама-қарсы бұрыш тең болады. Дәл солай АО қабырғасына қарама-қарсы С бұрышы мен осы АО қабырғасына тең болатын ОБ қабырғасына қарама-қарсы бұрыш тең болады. Енді бізде енді үшінші қабырға, яғни АЦ қабырғасы мен БД қабырғасы да тең болады. Мінекей, үш бұрыштың үш қабырғасы да, үш бұрышы да тең болады. Енді бізде табу керек А және С бұрышын. Солай ғой. Мінекей, басында берілген бізде Д бұрышы 47 градус және Б бұрышы 42 градусқа тең. Ал ендеше біз мынау 2-3 бұрыштың тең бұрыштарын жаздық. Олай болса, А бұрышы бізде Б бұрышына тең, демек ол да 42 градусқа тең. Дәл солай, С бұрышы Д бұрышына тең, ол бұрышта демек 47 градусқа тең болады. Сонымен балалар, біз мінекей 2-3 бұрыштың теңдігін дәлелдедік, және осы теңдігі бойынша біз А және С бұрыштарының шамасын анықтадық. Келесі екінші тапсырма балалар. Берілгені АОЦ және ЕДБ үш бұрыштары берілген. Балалар, мынау суретке мұқият назарымызды аударайық. Және АЕ тең болады ОБ-ға. Және сондай-ақ САО және БЕД бұрыштары тең. Және АОЦ бұрышы мен ЕБД бұрыштары тең екені берілген. Енді бізге осы 2-3 бұрыштың, яғни АОС 3 бұрышы мен ЕБД 3 бұрыштарының тең екенін дәлелдеу керек. Балалар, біз теңдікті дәлелдеген кезде жаңағы өткен бірінші, екінші белгімізді қолданамыз. Мінекей, дәлелдеуі қарайық. Егер біз мынау 3 бұрыштың қабырғасы болатын АЕ-ге ЕО-ны қосқанда, ол тең болады ЕО-ған ОБ-ны қосқанға тең. Солай ғой. Себебі бұл жерде бізде жаңағы берілгенде АЕ мен ОБ өзара тең. Ал ЕО екеуіне де ортақ, екеуінде бірдей. Олай болса, осы АЕ мен ЕО-ның қосындысы болып табылатын АО қабырғасы мен ЕО мен ОБ-ның қосындысы болып табылатын ЕБ қабырғалары өзара тең. Мінекей қарайық, яғни АО қабырғасы мен ЕБ қабырғасы тең. Ал енді қараңыздар, олай болса, бұл қабырғалар тең және осыған іргелес бұрыштар бізде тең екендігі берілген. Ендеше бұл үш бұрыштар теңдігінің екінші белгісі бойынша өзара тең. Яғни АОЦ үш бұрышы мен ЕБД үш бұрыштары тең. Келесі үшінші тапсырма. Суреттегі үш бұрыштар теңдігінің қай белгісі бойынша тең екенін анықтаңыз. Балалар, бізге суреттер көрсетілген. Енді осы үш бұрыштардың, яғни АЦД, АЦБ үш бұрыштарының тең екенін көрсетуіміз керек. Ол үшін бізге балалар үш бұрыштар теңдігінің бірінші, екінші белгісі арқылы анықтаймыз. Солай ғой. Олай болса, бізде екі белгіде де үш элементтің теңдігі бойынша анықталады. Солай ғой. Енді бізде қараңыздар, бізде бір бұрыш
тең, және бір қабырға тең. Бізге тағы бір элемент жетпей тұр. Қай элементті біз анықтаймыз, қай элементті тең, немесе ортақ екенін көруге болады. Мінекей, суретке тағы да мұқият назарымызды аударайық. Бұл жерде бізде мынау атсы қабырғасы екі үшбұрышқада ортақ. Солай ғой? Олай болса, енді қарайық. Мінекей, екі қабырғасы және олардың арасындағы бұрышы, екінші үшбұрыштың екі қабырғасы мен олардың арасындағы бұрышына тең болса, бұл үшбұрыштар тең және қай белгі бойынша? Бірінші белгісі бойынша. Ал енді келесі суретімізге қарайық. Мінекей, бұл суретте де балалар қараңыздар, бір-бір қабырға және бір-бір бұрыштардың тең екені көрсетілген. Бізге тағы да үшінші элементті анықтау керек. Солай ғой. Ал қарасаңыздар, сіздер тапқан боларсыздар, бізде мінекей, мына бұрыштар, яғни D, O, B және E, O, A бұрыштары өзара тең. Неге? Себебі олар вертикаль бұрыштар болғандықтан. Ал енді тағы да қарайық, мінекей, бізде бір қабырға оған іргелес жатқан екі бұрыш, екінші үш бұрыштың бір қабырғасы мен оған іргелес жатқан екі бұрышына тең болса, онда бұл үш бұрыштар теңдігінің нешінші белгісі еді? Өте жақсы, мінекей, А, О, Е және Б, О, Д үш бұрыштары үш бұрыштар теңдігінің екінші белгісі бойынша тең үш бұрыштар болады. Келесі суретке қарайық. Бұл суретте де тағы да балалар, мінекей, бір қабырға бір-бір бұрыштан тең екені көрсетілген. Бізде мінекей, О, П қабырғасы ортақ қабырға. Олай болса, мінекей, дәл бірінші суреттегідей, екі қабырға олардың арасындағы бұрышы, сәйкесінше екінші үш бұрыштың екі қабырғасы мен олардың арасындағы бұрышқа тең болса, онда бұл үш бұрыштар, яғни А, О, П үш бұрышы мен Б, О, П үш бұрыштары, үш бұрыштар теңдігінің бірінші белгісі бойынша өзара тең үш бұрыштар болады. Сонымен, балалар, бүгін біз үш бұрыштар теңдігінің бірінші, екінші белгісін білдік және оларға қатысты есептер шығарып үйрендік. Бүгінге осы, сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – масса және денелердің массаларын өлшеу. Бүгінгі сабақта сіздер электронды, серіппелі, иінді таразылардың көмегімен денелердің массасын өлшеуді үйренетін боласыздар. Сонымен, масса сөзін күнделікті өмірде біз жиі естіп және қолданып жүрген сөздердің бірі. Масса, мысалы, мына суреттерге назар аударып қарасаңыздар, дүкенге барған кезде кез келген біз алатын затымызды таразыға салып өлшейді. Яғни масса сөзін біз естіп және қолданып жүрміз. Инерттілік – дененің қалыптасқан қалпын өзгертуге қарсылық жасайлатын қасиетті инерттілік деп атайды. Мысалы, мұз айдынында сырғанап жүрген ересек адам мен бала. Екеуі қолын бір-біріне осылай түйістіріп, бір-бірінен итерілетін болса, баланың ересек адамға қарағанда ұзағырақ жол жүретіні және жылдамдығының үлкен болатыны түсінікті. Сонымен қоса, қайыққа қарағанда көлдің инерттілігі жоғары. Яғни осы келтірілген екі мысалға дәлел ретінде мына тәжірибені жасап көрейік. Массалар бірдей екі арбашаны дәл осылай суреттегідей бір-бірімен жанастырып қоямыз. Жанастырып қойғаннан кейін мына тетікшені бассақ, бұл екі арбаша екі жаққа бірдей жылдамдықпен жүретін көз жеткізуімізге болады. Көрейік. Міне, дәл осылай. Енді осы екі арбашаның үстіне жүктер салайық. Мысалы, бірінші арбашаның үстіне азырақ жүк салайық та, екінші арбашаның үстіне көп жүк салайық. Міне,
Екі арбаның массасы екі түрлі болды. Енді дәл жасағандай, бағынағандай түйістіріп қояйық арбаны. Екі арбаға назар аударып қарасаңыздар, бірінші арбашаның массасы аз, ал екінші арбашада жүк көп болғандықтан массасы көп. Дәл жоғарыдағыдай қайталап көрейік. Міне, назар аударып қарасаңыздар, жеңіл арбашаның үлкен жылдамдықпен көп жол жүргеніне назар аударуға болады. Және массасы ауыр арбаның аз жылдамдықпен аз жол жүргеніне көз жеткізуімізге болады. Бұл дегеніміз, бірінші үлкен массасы ауыр арбашаның екінші арбашаға қарағанда инерттілігі жоғары. Масса. Масса дегеніміз не? Анықтамасына тоқталып алайық. Масса инерттілігін сипаттайтын физикалық шаманы масса деп атайды. Яғни дененің инерттілігін сипаттайтын шама масса деп аталады. Массаны М әрпімен белгілейміз. Халықаралық бірліктер жүйесінде массаның өлшем бірлігіне килограмм алынады. Қысқаша дәл осылай КГ, қысқаша килограмм осылай жазылады. Таразы. Таразы дененің массасын өлшеуге арналған құрал. Қазіргі таңда сіздер көп көретін бұл электронды таразы. Заман талабына сай, қазіргі таңда массаны көбінесе электронды таразымен өлшейді. Электронды таразыдан бөлек массаны өлшеуге арналған енді таразы бар мынандай, және серіппелі таразы бар. Электронды таразы, енді таразы және серіппелі таразы. Міне, бұл серіппелі таразы. Қазір осылармен жеке-жеке жұмыс жасап көретін боламыз. Бірінші, бізде енді таразыны пайдалану арқылы жаңағы бір заттарды өлшеп көрейік. Енді таразымен дененің массасын өлшеу. Бізге мысалы, мына темір кесегінің массасын анықтап көрейік. Енді таразымен өлшеу кезінде енді таразының бір табақшасына өлшенетін дене, ал екінші табақшасына осы денені теңестіруге арналған гір тастары. Бұл жерде граммы жазылған гір тастары қолданылатын болады. Мысалы, екі табақша теңескен кезде осы гір тастарының массасы дененің массасына тең болады. Теңестіріп көрейік. Бізде ауыр болып кетті. 2 грамм қосайық. Сәл-сәл жетпей тұр, міне. Бұл бізде теңесті. Дене теңесті. Яғни осы дененің темірдің массасы бізде көрейік. Бұл 200 грамм. Өлшенетін дене бұл бізде темір кесегі. 200 грамм. 200 граммға қосамыз 50 граммды. Және бұл 2 грамм. Оған 2 граммды қосамыз. Сонымен қоса біз 1 граммды пайдаландық. 1 грамм. Жалпы массасы 253 грамм. Яғни, балалар, бұл темір кесегінің массасы 253 граммға тең. Енді осы 253 граммды килограммға айналдырайық. 253 граммды килограммға айналдыратын болсақ, сіздер білетіндей, 1 килограммда 1000 грамм бар. 253 граммды 1000-ға бөлетін болсақ, яғни 1000-нан 1 килограммға көбейтетін болсақ, 0,1253 килограмм шығады. Килограммды центнерге айналдырайық. 1 центнерде 100 килограмм бар. Олай болса, 0,1253 килограммды көбейтеміз 100-ден 1 центнерге. Шығады 0,100253 центнер. Келесі, осы 0,1253 килограммды тоннаға айналдырайық. Тоннаға айналдыратын болсақ, 0,1253 килограммды көбейтеміз 1,001 тоннаға. Көбейтетін болсақ, 0,1253 тонна.
Міне, кештеде сандық мәндері жазылды. Олай болса, екі темір кесегін өлшеп көрейік. Екі темір кесегін алайық, таразыға орналастырамыз. Енді теңестіру үшін бір тастарын екінші табақшаға саламыз. Бізде теңеспеді әлі. Міне, назар аударып қарасаңыздар, біздің екі табақшамыз теңесті. Енді осы кіртастарын бір-біріне қосу арқылы біз екі темір кесегінің массасын анықтайық. Бірінші, бізде 200 грамм. Келесі үлкені бізде қосамыз 200 грамм. Бұл да 200 грамм. Қосамыз 50 грамм. Міне, бұл бізде 50 грамм. Келесі 20 грамм. Міне, 20 граммдық кіртасы. Оны қосамыз, тағы да 20 граммдық кіртасы. Қосамыз 10 грамм. Міне, бұл 10 грамм. Қосамыз 5 грамм. Міне, бұл 5 грамм. Қосамыз 0,2 грамм. Бұл 0,2 грамм. Тең болады. 505,2 грамм. Яғни, балалар, екі темір кесегінің массасы 505,2 граммға тең. Енді осы 505,2 граммды килограммға айналдырайық. Килограммға айналдыратын болсақ, 505,2-ні көбейтеміз 1000-нан 1 килограммға. Себебі, жоғарыда айтқандай, 1 килограммда 1000 грамм бар. Тең болады 0,10,000-нан 5,052 килограмм. Енді осы килограммды центнерге айналдырайық. Центнерге айналдыру үшін 0,10,000-нан 5,052-ні көбейтеміз 101 центнерге. Тең болады 0,000,000-нан 5,052 центнер. Енді осы килограммды тоннаға айналдырамыз. Тоннаға айналдыратын болсақ, 0,10,000-нан 5,052-ні көбейтеміз 1000-нан 1 тоннаға. Тең болады 0,010,000-нан 5,052 тонна. Келесі таразы бізде серіппелі таразы мен дененің массасын өлшеу. Серіппелі таразы мен ұялы телефонның және кіртасының массаларын өлшеп көрейік. Бірінші ұялы телефонның массасын анықтайық. Ол үшін бізге ұялы телефонды салуға арналған массасы жеңіл, яғни елемеуге болатын массасын пакетті пайдаланамыз. Бұл пакеттің ішіне телефонды салайық. Енді серіппелі таразымызды пайдалану арқылы массасын өлшейік. Міне, назар аударып қарасаңыздар, ұялы телефонның массасы 210 грамм. Массасы 210 грамм. Енді осы 210 граммды килограммға айналдырайық. 210 граммды килограммға айналдыру үшін 210-ды көбейтеміз 1000-нан 1 килограммға. Тең болады 0,121 килограмм. Кестеге жазамыз сандық мәнді. Енді осы 0,121 килограммды центнерге айналдырайық. 0,121 килограммды көбейтеміз 101 центнерге. Тең болады 0,010,000-нан 21 центнер. Енді 0,121 килограммды тоннаға айналдырайық. Тоннаға айналдыру үшін 0,121-ді көбейтеміз 1000-нан 1 тоннаға. Тең болады 0,100,000-нан 21 тонна. Енді кіртастарының массасын анықтап көрейік. Серіппелі таразы арқылы кіртастарының массасын анықтайтын болсақ, осы пакетке кіртастарын салайық. Бірнеше кіртасын саламыз. Және оны серіппелі таразымен өлшейміз. Серіппелі таразымен өлшейтін болсақ, масса бізде
70 грамм. 70 грамм. Кыртастарының массасы 70 грамм. Енді осы 70 граммды кестеге жазамыз. 70 граммды килограмм айналдырайық. Килограммға айналдыратын болсақ, 70-ті көбейтеміз 1001 килограммға. Тең болады 0,107 килограмм. 0,107 килограммды центнерге айналдырамыз. 0,107-ні көбейтеміз 101 центнерге. Тең болады 0,107 центнер. Кестеге жазамыз. Енді осы 0,107 килограммды тоннаға айналдырамыз. Тоннаға айналдыратын болсақ, 0,107-ні көбейтеміз 1000-нан 1-ге. Тең болады 0,100-нан 7 тонна. Яғни 0,100-нан 7 тоннаға тең. Келесі біздің таразымыз электронды таразы. Электронды таразы мен дененің массасын өлшеу. Ол үшін біз шарды өлшеп көрейік бірінші. Электронды таразымыз, бізде міне электронды бұл таразы қосайық. Электронды таразыға шарды тартып көрейік. Не? Шардың массасы 32 грамм. Массасы 32 грамм. 32 грамм кестеге жазамыз. 32 граммды килограммға айналдырайық. 32 граммды килограммға айналдыру үшін 32-ні көбейтеміз 1001 килограммға. Тең болады 0,032 килограмм. Енді осы 0,032 килограмм центнерге айналдыратын болсақ, 0,032-ні көбейтеміз 101 центнерге. Тең болады 0,132 центнер. Кестеге жазайық сандық мәнін. Енді тоннаға айналдыратын болсақ, 0,032-ні көбейтеміз 1001 тоннаға. Тең болады 0,032 тонна. Енді гыртасының массасын өлшеп көрейік. Шарды алып тастайық, электронды таразыға гыртасын орналастырайық. Не? Гыртасының массасы 200 грамм. 200 грамм. Енді осы 200 граммды кестеге жазып, килограммға айналдырайық. Килограммға айналдыру үшін 200-ді көбейтеміз 1001 килограммға. Тең болады 0,12 килограмм гыртасының массасы бұл. Енді осы 0,12 килограммды центнерге айналдырайық. Центнерге айналдыру үшін 0,12-ні көбейтеміз 101 центнерге. Тең болады 0,102 центнер. Осы 0,12 килограммды тоннаға айналдырайық. Тоннаға айналдырсақ 0,12-ні көбейтеміз 1001 тоннаға. Тең болады 0,102 тонна. Сонымен гыртасының массасы 200 грамм, килограммға айналдырсақ 0,12 килограмм, центнерге айналдырсақ 0,102 центнер, тоннаға айналдырсақ 0,102 тонна. Сонымен балалар, бүгінгі сабақта сіздер электронды, серіппелі, иінді таразылардың көмегімен денелердің массаларын өлшеуді білдіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы – заттар тасымалдануының тірі ағзалардың тіршілік әрекеті үшін маңызы. Балалар, бүгінгі сабақта сіздер тірі ағзалардағы қоректік заттардың тасымалдануының маңызын түсінесіздер. Және өсімдіктерде заттардың тасымалын қамтамасыз ететін мүшелермен танысасыздар. Балалар, өздеріңіз суреттен көріп тұрғандай, транспорттық жүйе, яғни пойыз, ұшақ, үздіксіз
бір қаладан екінші қалаға, немесе бір елден екінші елге адамдарды, немесе заттарды тасымалдап отырады. Яғни, заттарды тасымалдау барысында сауда экономикалық жағдайды жақсарту үшін, елімізді дамыту үшін басқа елдермен тығыз қарым-қатынаста болады. Сол сияқты, заттарды тасымалдау өсімдіктер, жануарлар, жалпы тірі ағзалар үшін өте маңызды. Өздеріңіз өткен сабақта түсініп білгендеріңіздей, өсімдіктердің дұрыс өсуі үшін, одан жақсы өнім алу үшін оларға биорганикалық және органикалық заттар маңызды дедік. Яғни, солар арқылы өсімдіктер жақсы өседі. Ал жануарларда ол түрлі жағдайларда заттар тасымалданады. Оны алдағы уақытта білесіздер. Балалар, жануарлардағы заттарды тасымалдау, мысалы, ішек қуыстылар, жалпақ құрттар және жұмыр құрттарда олардың денесі тығыз орналасқандықтан оларда диффузия жүреді. Диффузия дегеніміз таралу, жайылу деген мағынаны білдіреді. Яғни, олардың заттарды тасымалдауы диффузия арқылы жүзеге асады. Ал кейбір, мысалы, ақсұламаны айтатын болсақ, ақсұламаның ішегі бір-бірімен жақын тарамдалған, яғни орналасқан, сол арқылы заттар оңай әрі тез тасымалданады. Және балалар, жануарлардың ағзасы қаншалықты өскен сайын, олар үлкен болған сайын, қоректің де соншалықты қажет болатынын білесіздер. Яғни эволюция барысында оларда қан тарату жүйесі пайда болған. Міне, сол арқылы олар заттарды тасымалдайды. Балалар, суретке назар аударамыз. Бұл жерде адамның қан тарату жүйесі көрсетілген. Өздеріңіз білетіндей, қанды тасымалдауға біздегі мүше ол жүрек, я жүрек үздіксіз қанды тасымалдап отырады. Артерия қызыл түспен көрсетілген, яғни ол келген қанды бүкіл денеге тасымалдайды. Ал капиллярлар, олар өте ұсақ қан тамырлары біздің жасушаларымызға жетпеген қоректік заттарды жеткізіп отырады. Ал келесі вена бүкіл денедегі қанды қайтадан жүрекке алып келеді. Балалар, жануарлардың қан тарату жүйесін біз екі топқа бөліп қарастырамыз. Олар ашық қан айналым жүйесі және тұйық қан айналым жүйесі. Ал енді осы қан айналым жүйелеріне жеке-жеке тоқталайық. Тұйық қан айналым жүйесі. Бұл жерде балалар шұбалшаңның қан тарату жүйесін қарастырып көрейік. Мұндағы жасыл түсті шұбалшаңның ішегі. Осының сыртында сақина тәрізді орналасқан ол шұбалшаңның қан тарату жүйесі. Мұндағы артқы қан арқа қан тамырлары болса, ал соңында құрсақ қан тамырлары орналасқан. Және сақина тәрізді бөлімдер ол жүрекшелер. Осы жүрекше арқылы бүкіл денеге қан тасымалданады. Балалар, келесі қан айналым жүйесі ашық. Яғни балалар, бұл жерде ұлуға мысал келтіруге болады. Ұлуда қан тарату жүйесі артерия арқылы келеді де, гемолимфалар бүкіл денеге таралады. Балалар, сіздерде сұрақ туындауы мүмкін. Ал бір жасушалы ағзаларда заттарды тасымалдау қалай жүзеге асады деп. Мұнда өздеріңіз көріп отырғандай амеба өздіксіз, яғни жалған аяқтары арқылы қозғалады. Міне сол қозғалу кезінде олардың цитоплазмасы бір денеден екінші денеге ауысқан кезде барлық қоректік заттармен денесін қамтамасыз етеді. Келесі балалар, өсімдіктердің заттарды тасымалдануына тоқталамыз. Балалар, өсімдіктерді заттарды тасымалдауда өздеріңіз білетіндей, ең бірінші тамыр, яғни тамырдан биорганикалық заттарды сіңіре отырып сабаққа, жапыраққа тасымалдайды, ал оларға жеке-жеке тоқталайық. Мұнда балалар, тамыр
ол өсімдіктің негізгі қоректену мүшесі. Яғни, тамыр арқылы өсімдіктің сабағы, жапырағы, жалпы бүкіл денесі жуандап өседі. Балалар, тамырдың екі түрі бар. Оларға біз кіндік тамырды және шашақ тамырды жатқызамыз. Кіндік тамырда негізгі тамыр, ортада тұрған негізгі тамыр жақсы дамыған. Одан жанама тамырлар және топыраққа беріктік, яғни өсімдіктің мықты ұстап тұру үшін қосалқы тамырлар дамиды. Ал мұнда шашақ тамыр. Шашақ тамырда негізгі тамырларын көре алмаймыз. Яғни оларда негізгі тамырлар болмайды, болған жағдайда да өте әлсіз болады. Балалар, мұндағы тамырға назар аударып көріңіздер. Яғни, мына жерде бұл өсімдіктің негізгі тамырын анық көруге болады. Я, жанында тұрған шашақ тамырлар. Ал мұндағы пияздың басында өздеріңіз білетіндей шашақ тамырлар орналасқан. Шашақ тамырлар ол жүгеріге, жалпы астық тұқымдастарына да тән. Ал балалар, тамыр бөлімдермен таныс болыңыздар. Балалар, естеріңізде болсын, тамыр оймақшасы тамыр бөліміне кірмейді. Ол ең астында тамырдың ұшында орналасқан. Одан кейін бөліну аймағы, міне мына аралықта, өсу аймағы, сору аймағы және өткізу аймағы. Балалар, мына жерден де сіздер тамырдың құрылысын көре аласыздар. Яғни, ақ түспен көрсетілген ол тамыр оймақшасы, бөліну аймағы, өсу аймағы, сору аймағында мынадай ерекше түкшелері болады және оның жоғарысында өткізу аймағы орналасқан. Балалар, тамыр оймақшасы жаңа айтып өткендей тамыр бөліміне кірмейді, бірақ ол тамырды топырақтағы түрлі зиянды заттардан қорғап отырады. Тамыр аймағын біз кәдімгі тамырлардан анық көре аламыз. Олар қоңыр немесе қара түсті болып көрінеді. Келесі бізде бөліну аймағы. Бөліну аймағы тамыр оймақшасының үстінде орналасқан, шамамен оның көлемі 1 мм-дей болады. Бұл жерде үздіксіз жасушалар бөлініп отырады. Келесі балалар, өсу аймағы. Өсу аймағында бөліну аймағынан кейін орналасқан, оны кейде біз созылу аймағы деп атаймыз. Себебі олардың жасушаларының қабырғасы жұқа үнемі созылуға бейім болып келеді. Келесі балалар, айқын көрінетін мынадай түкшелері бар сору аймағы. Сору аймағында су мен топырақтағы минералды заттарды сіңіріп отырады. Сөйтеді де, ол ары қарай қоректік заттарды өткізеді. Балалар, ең соңғы аймақ ол өткізу аймағы. Өткізу аймағында бүкіл тамырдан жинаған қоректік заттарды ары қарай жер үсті мүшелеріне өткізеді. Балалар, сабақ өсімдіктің заттарды тасымалдауында өте маңызды рөл атқарады. Себебі сабақта қоректік заттар жиналып, сол арқылы жапырақтары, гүлдері дамиды. Ал сабақтың мынадай түрлерімен таныс болыңыздар. Оларға тік сабақ, яғни сабағы тік өсетін өсімдіктер, күнбағыс, жүгері және тағы басқа, шырмалағыш, шырмалап өсетін, өрмелегіш сабақтар, жатаған сабақтар және жайылма сабақтар деп бөлеміз, яғни солай қарастырамыз. Жапырақ. Барлық келген қоректік заттарды сол жапыраққа жиналғаннан кейін ол жерде фотосинтез процесі жүреді. Яғни, мынадай ұсақ лептесіктері арқылы ол жерде суды буландыру арқылы органикалық заттар түзіліп, одан бүкіл денесіне тарайды.
Балалар, жапырақта фотосинтез процесі жүреді, және суды буландыру арқылы оларда фотосинтез процесінің нәтижесінде органикалық заттар түзіледі. Және онда өткізгіш ұлпасының екі түрі флоема және ксилема болады. Ксилема ол суды және минералды заттарды жоғары қарай өткізсе, ал флоема осы фотосинтез процесінің әсерінен түзілген органикалық заттарды тамырға өткізу арқылы тамырды жуандатып өсіруге көмектеседі. Құрметті оқушылар, бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болса, бірге тапсырма орындап көрейік. Олай болса, бірінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Тіршілік иелерін қан айналым жүйесі бойынша топтастырыңыз. Дұрыс жауабына назар аударыңыздар. Сонымен суретте берілген тұйық қан айналым жүйесіне біз екінші санын 5, яғни шұбалшаңды, 7-ші қоянды және 8-ші итті жатқызамыз. Ал ашық қан айналым жүйесіне 1, яғни шегіртке, 3-ші ұлу, 4-ші теңіз жұлдызын, 6-ші біз қоңыздарды жатқызамыз. Екінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Тамыр аймақтарын ажыратып, атауларын жазыңыз. Дұрыс жауабы тамыр оймақшасының үстінде орналасқан бөліну аймағы, өсу аймағы, сору, яғни түкшелері бар сору аймағы және өткізу аймағы. Келесі тапсырмаған назар аударыңыздар. Сабақ түрлерін ажыратып, атауларын жазыңыз. Дұрыс жауабы. Бірінші суретте шырмауық, яғни шырмалағыш. Екінші суретте күнбағыс берілген, ол тік сабаққа жатады. Үшінші ас бұршағы, өрмелегіш сабақ. Төртінші таңқурай, ол жайылма сабаққа жатқызамыз. Балалар, бүгінгі сабақта сіздер заттарды тасымалдаудың маңыздылығын және олар тірі ағзалардың әрі қарай өсіп өнуі үшін, көбеюі үшін қажет екендігін білдіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы атомдар мен молекулалар, жай және күрделі заттар. Бүгінгі сабақта атомдар мен молекулалардың айырмашылығын білесіз, заттардың құрамына қарай жай және күрделі заттарға жіктейсіз. Балалар, тақтадағы суретке назар аударыңыздар. Екі суреттің қандай ұқсастықтары мен айырмашылықтары бар? Бірінші сурет – оттегі атомынан тұратын оттек молекуласы. Екінші сурет – көмірқышқыл газының молекуласы. Екі суреттің ұқсастықтары – бірінші суретте де, екінші суретте де оттек молекулалары бар. Ал айырмашылықтары – оттек молекуласы тек қана бірдей атомдардан тұрады, ал көмірқышқыл газының молекуласы әртүрлі атомдардан тұрады. Біздің заманымызға дейінгі 5-ші ғасырда грек ойшылдары атом туралы ұғым білдірген. Олар барлық денелер ұсақ бөлшектерден тұрады деген, және ол бөлшектер атом деп аталады. Атом сөзінің мағынасы
бөлінбейтін деген мағынаны білдіреді. Бұл гипотеза эмпирикалық дәлелдерге емес, философиялық көзқарастарға негізделген. Атомдарды тек қана арнайы құралдар арқылы ғана көре аламыз. Ежелгі грек философы Демокрит біздің заманымызға дейінгі 420 жылы бізді қоршаған әлем атомдардан тұрады деп сенді. Оның ойынша атомдардың формасы мен олардың орналасуы заттың қасиеттерін анықтайды. Ал орыс ғалымы Михаил Васильевич Ломоносов атом молекулалық ілімін дамытып, оны алғаш химия ғылымында қолданған. 18-ші ғасырдың екінші жартысында Ломоносов өзінің математикалық химиялық элементтері деген еңбегінде атом молекулалық ілім туралы баяндаған. Шамамен 200 жылдай бұрын ағылшын ғалымы Дальтон барлық материя атомдардан тұрады деген теориясын ұсынды. Ол атомдарды бильярд шарлары сияқты кішігірім қатты шарлар ретінде суреттеді. Дальтон атомдарды бөлек күйде көре алмағандығына қарамастан, оларды елестету арқылы өзінің атомдық теориясын тұжырымдады. Дальтонның теориясына сәйкес, қаншама химиялық элемент болса, сонша атом түрі болады. Және бір элементтің барлық атомдары бірдей, яғни олардың массалары мен қасиеттері де бірдей болады. Бұл теория материяның атомдық теориясының бастауы болды. Ломоносовтан кейін 67 жылдан соң атомдық ілімді химия ғылымында қолданған ағылшын ғалымы Дальтон болды. Ілімнің негізгі қағидаларын ол өзінің химиялық философияның жаңа жүйесі кітабында жазды. Атом молекулалық ілім химия ғылымына 19-шы ғасырдың ортасында енді. Атомдар заттың химиялық бөлінбейтін ұсақ бөлшектері. Олардың өте кішкентайлығы соншалық диаметрі адам шашының диаметрінен 100 мың есе кіші. Олардың массалары да аз. Атомдар басқа атомдарды өзіне тартады және тебеді. Атомдар мен молекулалар. Тақтаға назар аударсаңыздар, оттек атомы және сутек атомы берілген. Оттек атомы мен сутек атомы қосылып, су молекуласын түзеді. Ал бірдей оттек атомдары бірігіп, оттек молекуласын түзеді. Бірдей сутек атомдары бірігіп, сутек молекуласын түзеді. Ал енді балалар, шар өзекті модельдерге назар аударыңыздар. Бұл жерде метан молекуласы берілген. Метан молекуласы 4 атом сутек атомынан және 1 атом көміртек атомынан тұрады. Метан газы табиғи газ Қазақстанның солтүстік батыс аймақтарында өндіріледі. Сонымен қатар пропан газы. Пропан газын күнделікті өмірде сіздер табиғи газ ретінде қолданасыздар. Келесі шарөзекті модель бұл көмірқышқыл газының моделі. Яғни ол 2 молекула оттек атомынан және 1 молекула көміртек атомынан құралады. Сонымен қатар су молекуласы 2 сутек атомынан және 1 оттек атомынан тұрады. Сонымен қатар бірдей атомдардан тұратын молекулалар ол оттек молекуласы және азот молекуласы көрсетілген. Сонымен қатар күнделікті сіздер өмірде кездестіретін заттардың кристалдық торлары, яғни бұл қарандаштың ортасында тұратын графиттің кристалл торы. Яғни графиттің кристалл торы бірдей көміртек атомдарынан тұрады. Және алмаздың кристалл торы. Алмаздың кристалл торы бірдей көміртек атомдарынан тұрады. Атомдар мен молекулалар көзге көрінбейді, бірақ олардың бар екеніне суды ыдырату арқылы көз жеткізуімізге болады. Су өте бергі зат. Ол жоғарғы температурада тұрақты электр тогы әсерінен айырылады. Тәжірибе нәтижесінде суды айыратын аппараттың екі түтігінде екі түрлі газ пайда болады. Бірінші түтіктің аузына тұтанған шырақты апарғанда жарқырап жанады. Бұл түтікте жануды қолдайтын оттек газының түзілгенін дәлелдейді. Екінші түтікте газ екі есе көп түзіледі, және ол газ жанған шырақ әсерінен оталып жанады. Ол сутек газы. Сутек жанғанда ауадағы оттекпен қосылып, су түзіледі. Оған былай көз жеткізуге болады.
жанған сутектің жалынына шыныны жақындатса, түзілген су булары әсерінен шынының беті буланады. Су молекуласы сутектің екі атомына және оттектің бір атомына ыдырайды. Бірдей атомдар бір-бірмен қосылып, сутектің екі молекуласы және оттектің бір молекуласы түзіледі. Сондықтан екінші түтікте сутек оттекке қарағанда екі есе көп түзіледі. Атомдар бірігіп, молекулалар түзеді. Молекулалар атомдарға ыдырайды. Ал енді балалар назар аударсаңыздар, бұл жерде көмір қышқыл газының молекуласы берілген. Яғни көмір қышқыл газының молекуласы бір көміртек атомынан және екі оттек атомынан тұрады. Және бұл атомдардың молекулалары арнайы әр молекуланың өзінің түстері болады. Мысалы, оттек атомдары қызыл түспен белгіленеді, ал көміртек атомдары қара түспен белгіленеді. Ал енді балалар, ойланып көрейік, бұл жерде қандай заттардың молекулалары орналасқан? Бірінші молекулаға назар аударсаңыздар, бұл су молекуласы. Суды біз күнделікті өмірде пайдаланамыз. Және сусыз адамның тіршілігі болмайды. Сонымен қатар, келесі молекула 3 оттек атомынан тұратын азон. Азон ол атмосферада кездеседі. Келесі азот молекуласы ол ауаның құрамында болады. Және сонымен қатар, көмір қышқыл газы ол да ауаның құрамында кездесетін газдар. Және оттек молекуласы берілген. Атомдардың бір түрінен түзілген заттар жай заттар деп аталады. Ол заттарға мыс, темір, күкірт, оттек және сутек жатады. Атомдардың әр түрінен түзілген заттар күрделі заттар деп аталады. Күрделі заттарды күнделікті тұрмыста пайдаланамыз. Мысалы, қант, су, ас содасы және тағы да басқа заттар күрделі заттарға жатады. Ал күрделі заттар химиялық қосылыстар деп аталады. Балалар, егер темір мен күкірт ұнтағын араластырса, жай заттардың қоспасы түзіледі. Қоспада әр зат өзінің қасиетін сақтайды. Егер бұл қоспаны қыздыратын болсақ, темір мен күкірт атомдары қосылып, күрделі зат темір сульфидін түзеді. Ал енді оқушылар, бүгінгі сабағымызды бекіту үшін мына тапсырмаларды орындап көрейік. Бірінші тапсырма – молекула құрамының тиісті сипаттамаларына сәйкес олардың бейнесін анықтаңыз. Ал енді оқушылар, тапсырманың жауабына назар аударайық. Сутек молекуласы екі сутек атомынан тұрады. Сутек молекуласының шар өзекті модельдері – түссіз болады. Сонымен қатар, сутек табиғатта судың құрамында кездеседі. Жай зат алюминий, тек алюминийдің атомдарынан құралған. Алюминийдің шар өзекті моделі сұр түсті болып келеді. Сонымен қатар, табиғатта алюминий көптеген қосылыстардың құрамында бар. Келесі азот молекуласы екі азот атомдарынан құралған. Азот молекуласының шар өзекті моделінің түсі көк түсті болады. Азот табиғатта ауаның құрамында бар. Көмір қышқыл газы екі оттек атомынан және бір көміртек атомынан тұрады. Көмір қышқыл газы ауаның құрамында аз мөлшерде кездеседі. Адамдар тыныс шығарған кезде шығарған ауамыздың құрамында көмір қышқыл газы болады. Келесі екінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Келесі сөйлемдердегі көп нүктенің орнына атом, молекула ұғымдарының тиістісін қойыңыз. Ал енді оқушылар, екінші тапсырманың жауабына назар аударыңыздар. Бірінші, ауа қоспа. Оның құрамына оттек молекуласы кіреді. Су молекуласы сутек пен оттектің атомынан түзілген.
Йод атомы ауаға таралуына байланысты, иісі білінеді. Құрамында қант молекуласы болуына байланысты тосаптың дәмі тәтті болады. Балалар, сіздер тапсырманы дұрыс орындады деген ойдамын. Бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сіздер атомдар мен молекулалардың айырмашылығын білдіңіздер. Заттардың құрамына қарай жай және күрделі заттарға жүктеуді үйрендіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!